Елімізде су тасқыны салдарынан 17 мыңнан астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Мыңдаған адам баспанасынан айырылды. Оларға бір айдың ішінде тиісті құжаттарын жинап, баспаналарын қалпына келтіру керек. Енді көмекке мұқтаж азаматтар волонтер заңгерлердің қызметіне жүгіне алады. Шолпан Ағзамбек қызы медиатор, қаржылай кеңесші әрі заңгер. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың құжаттарын қалпына келтіру, өтемақы алуға көмек қолын созар заңгерлер қажет деген хабарламаны көріп, назардан тыс қалдырмады. 54 жастағы елорда тұрғыны әсіресе төтенше жағдай кезінде жедел жұмыс істеуге дағдыланған маман. 90-шы жылы Зайсанда болған жер сілкінісінде қатысқан штабта жұмыс істеген. Шығыс Қазақстан облысында тоже осындай тасқындарда штабта жұмыс істеген сол тәжірибемді осы қазір көп қиналып жатқан халықтарға көмектескім келеді. Мен жалғызған емеспін, мен бүгін жұмыста барлығын айтып едім. Көмектесетін адамдар көп құлшыныс беріп жатыр. Волонтер заңгерлер қатарына қосыламын деушілер болса, экрандағы телефон нөміріне хабарласуға болады. Бұл ұлттық волонтерлік желінің байланыс нөмірі мен әлеуметтік желідегі парақшасының атауы. Апатқа байланысты қаржылай немесе баспана құжаттарын реттеуге қатысты мәселелер осы ұйым өкілдерінің сүйемелдеуімен жүзеге асырылады. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың әкімдікке өткізуі қажет құжаттарды реттеу, ол адамдарға заңгерлік кеңес беру, құжаттарын тексеру, сүйемелдеу сияқты жұмыстардың бәрін волонтер заңгерлермен бірлесіп онлайн жұмыс істейміз. Мұның барлығы уақытты үнемдеу мен сауатты көмек көрсету мақсатында қолға алынып отыр. Заңгерлер де Қазақстанның кез келген бұрышынан көмек қолын соза алады. Еліміздегі волонтерлік ұйымдар қазір сондай-ақ топан судан залал шегіп отырған отандастарымызға гуманитарлық көмек жіберумен айналысып жатыр. Астанадағы волонтерлік ұйым өкілдерінің айтуынша, киім-кешек жеткілікті, көмек көрсеткісі келетін жандар күнбағыс майы, макарон, консервілер сияқты бұзылмайтын азық-түлік өнімдерін әкелсе жөн дейді. Азық-түлік, резеңке етік, көрпе-төсек жабдықтар бізге ең қажеттілігі болып отқаны. Жара понижающе дәрі-дәрімек өткен жақта су тасқын болғаннан кейін, су салқын, ауа райы да қолайсыз болғаннан кейін температуралары көтеріліп деген сияқты сондай. Осыны Астана қаласы тұрғындарынан көмектесуін сұраймыз. Қызыл судан зардап шеккен аймақтарға Астанадан 14 газель гуманитарлық көмек жөнелтілген. Жалпы еліміздің түкпір-түкпірінен азық-түлік пен керек-жарақтың 100 тоннаға жуығы су басқан өңірлерге жеткізілді. Қарагөз Тұрмағанбет, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы.